Жақында ауылға барып қайттым. Қазына қарияларымыздан сабақ алып, бата алып, солардың әңгімесін тыңдап, 95 жасқа келген Өксікбай деген ақсақал бар еді. Сол кісінің бір әңгімесі есіме түсіп тұр. Үлкендерден әңгіме артылған ба? Қариялардың әр сөзі қазына ғой. Ақсақалға сұрақ қойдым, ауырып қалғанын естіп, көңілін сұрауға барғанда. 100-ге кеп қалдыңыз, ақсақал. Ең керемет жас қай жас екен деп сұрадым. Сонда ақсақал бетіме қарап отырып, 70 жас екен шырағым деді. Мен таң қалдым. Әдетте адамдар 25-ім, 30-ым, 40 жас деп айтып жатады ғой. Неге 70 жас деп сұрадым Өксікбай ақсақалдан. Сонда ақсақал айтты: "Ей балам, жас кезде адамның бойында күш-қуат көп болады. Ол адамды әр нәрсеге ұрындырады. Сөйтіп жаныңдағы жақыныңның өмірдің қадірін білмей, біраз жерге кеп қалады екенсің. 40-тан аса берген кезде бала-шаға үлкейеді. Елмен араласасың, біреумен тартысасың, біреумен таласасың. Абыр-сабыр өмірде жүріп, тағы біраз уақытың өтіп қалады екен. Көп нәрсенің қадірін біле қоймайсың. Ал жасың 70-ге келген кезде жақының кім, жатың кім, досың кім, қасың кім, балаң қандай, немере қандай, өмірде не бітірдің, не тындырдың, артыңа қарауға бір сәт мүмкіншілігің болады екен деді. Сосын мен айттым: "Сізден 70-ті мақтап отырсыз, елдің бәрі 100-ге кел деп дұға қылады. Енді 100-ге кеп қалдыңыз, неге оны ауызға алмай жатырсыз?" дегенде: "Ей балам, оны айтып жүрген 100-ге келмеген адамдар ғой" дейді. А неге десем: балам, 70-те үйге өзің кіріп, өзің шыға аласың. Барып бір сәт көршінің үйіне кіріп зиярат етіп, елге топқа бара аласың. Ал енді 90-нан асқаннан кейін топтан қала бастайсың. Сені менен сырласатын, сұхбаттасатын, әңгімеңді тыңдап, өткендегі есіңде ме? Ана оқиғашы деп, ортақ бір қызық әңгімені талқылап отыратын жан қалмайды екен қасыңда. Құр 95 деген жасың болмаса, ауыз толтырып айтатын, естелігіне үйітін, сенің қадіріңді біліп қасыңда отыратын адам қалмайды екен шырағым деді. Сол кезде мен түсіндім: шіркін, 95-ке келген, кіндігінен 10 бала өрбітіп тәрбиелеген үлкен ақсақалдың сөзінен түсінгенім, дүниеде қандай биікке жетсең де, қаншама өмірдің қызығын көрсең де, соңында қасыңда сырласатын, сұхбаттасатын, қабағыңа қарайтын, сені түсінетін, сені сыйлайтын, сенің әрбір жылдарда басыңнан өткен оқиғалардың қадірін білетін, сен қандай қиыншылықтан өттің, қандай жақсылыққа қалай жеттің, соның қадірін білетін адаммен сырт сұхбаттасу ең үлкен дүние екен ғой.